Нұр Мүбәрәк университеті еліміздің жоғары білімді имамдар мен ислам тану, дін тану және екі шет тілі мамандарын даярлайтын жоғары оқу орны. 2001 жылдан бастап білім беріп келеді. Бүгінде шариғаттың сан саласын қамтитын ислами һәм дүниеуи ғылымдарға басымдық берілуде. Еліміздің дін тану, ислам тану, гуманитарлық пәндер саласының ғалымдарымен қоса Египет тарапынан ақида, фиқ, Құран ілімі бойынша докторлық дәрежедегі ғалымдар ұстаздық етеді. Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениет университеті Мысыр мен Қазақстан арасындағы достық пен татулықтың белгісі. Университет құрылғалы бері өзінің алға қойған мақсаттары бар. Ол Орта Азиядағы ислам ғылымын таза қайнар бұлағынан жеткізуші белді орталыққа айналу. Қазіргі уақытта Қазақстанның түкпір-түкпірінде имамдық қызмет атқарылатын мамандар шығарылуда. Бүгінгі күнде Әл-Асқар мен Нұр Мүбәрәк университеттер арасында мәдени байланыс бар. Университет ресми түрде 2001 жылы ашылғанымен, негізгі тарихы одан да әрірек. 1993 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Египетке барған ең алғашқы сапарында сол елдің президенті мен ислам орталығын ашу туралы келісімге қол қойылған. Университеттің тарихы сол уақыттан бастау алады. 2011 жылы исламтану мамандығының мемлекеттік стандарты бекітілген соң Нұр Мүбәракқа грант бөліне бастады. Атап айтсақ, 2011-2012 жылдары 100 грант, ал 2013 жылдан бастап әр жыл сайын 150 гранттық орын бөлініп, мемлекет тарапынан қолдау көрсетілуде. 2001 жылдан бастап Қазақстанда осы діни кадрларға деген сұраныс күшейді. Себебі Қазақстанда ислам факторы үлкен салмаққа иеленді. Енді ислами кадрлар дайындау керек болды. Міне 2001 жылдан бастап біздің үкіметіміз, оның ішінде президентіміз заманға лайықты ислами кадрлай дайындайтын жаңа оқу орнын ашу мақсаты қойды. Жоғарғы ислами оқу орны ашылғаннан бастап өз алдына үлкен мақсаттар қойды. Осы жолда талмай ізденістер жолына түсті. Египеттен арнайы ұстаздар тобы шақырылып, бәрі де жаңа кадрлар даярлауға жұмылдырылды. Университеттің мақсаты Қазақстан үшін ислами кадрлар дайындау болатын. Міне, содан бастап біз жұмысымыз істедік. Міне, университеттің тарихы 15 жылдай. Осы кезеңде университет Қазақстан үшін 1000-нан астам кадр дайындап берді. Оның 500-ден астамы имамдар. Енді Нұр Мүбәракты бітірген түлектер қазір республиканың жер-жерінен кездестіруге болады. Оқу орында Қазақстан мұсылмандарының ұстанымына сай Әбу Ханифа мазхабы бойынша еліміз бен египеттік ұстаздар құрамы қызмет етеді. Әрі олардың да осы мазхабтан болуы ескеріліп, тиянақты таңдаудан өткен. Еліміздегі тұңғыш ислам ғылымы докторлары да осы шаңырақта шәкірт тәрбиелеуде. Соның бірі Қайрат Құрманбаев. Өзі де осы қара шаңырақтың түлегі. Бұның барлығы осы мемлекеттің осы салаға көңіл бөліп, қаражат бөліп, гранттар бөлу нәтижесінде жүзеге асырылып жатыр. Енді исламтану бірінші кезекте осы Нұр Мүбәрәк Египет Ислам университеті қолға алды бұл мамандарды дайындауда. Араб тіліндегі негізгі дерек көздермен жұмыс жасап, соларға сараптама жасайтын деңгейдегі мамандарды тәрбиелеу қазіргі негізгі мақсат. Біздің университетімізде қазіргі таңда мысалы 9-10-ға жуық докторант бар жалпы. Олардың басым бөлігі де осы бағытта қазір жұмыс жасауда. Египеттік ұстаздар құрамында фиқ негіздері бойынша әлемдік деңгейде танымал, хадис және оның ілімдеріндегі дін негіздері бойынша дүниежүзілік дәрежеде докторлық деңгейі бірінші дәрежелі құрмет мәртебесіне ие ғалымдар қызмет етеді. Біз бауырлас Қазақ еліне ислам нұрын таратуға келгенбіз. Аталмыш оқу орны Орта Азиядағы ақиқат дінді жеткізуші мінберлердің бірі болып саналады. Біздің бұл жерге келуіміз Алланың қалауы. Менің ұстаз ретінде байқағаным, мұндағы студенттердің Әл-Асқардағы студенттерге қарағанда ислам ғылымына деген қызығушылығы басым екен. Нұр Мүбәрәк университетін бітірген студент, жоғарғы білімді имам, исламтанушы, дін танушы маман болумен қатар, өзге де салаларда қызмет ете алады.
Бұл оқу орнының тағы бір үлкен артықшылығы. Қазіргі заман талабына байланысты, бүгінгі күнде осындай мүмкіндіктерге жол ашылып отыр. Қазіргі заманда бір бағытпенен жұмыс істеу кейде аздық қылып жатады. Ал енді ислами білімді бізден алып, кейін журналистика саласында, мына ақпарат саласында жұмыс істеп кететін жігіттер де бар. Сондықтан бұндай салада екі жақты бітірген кадрлар болашақта көбейе береді. Бұл заман талабы. Онымен қоса тағы бір мамандық екі шет тілі филологиясы. Осы білім шаңырағында қызмет етіп келе жатқан оқытушы докторант Олжас Мырзаханұлы жоғарғы технология бойынша болашақтағы тіл мамандарын даярлап жатыр. Біздің білім беру әдісіміз де ерекше, дейді ол. Қазір сіздер өзіңіз куә болған болашақ филолог мамандар, олардың мамандықтары екі шет тілі. Негізгі тілдер ағылшын тілі, ал араб тілі екінші тіл болып есептеледі. Біздің әдісіміз көбінесе қазіргі қолданыстағы, яғни тірі луға хайя дейді, актуалды өзекті тілді, өзекті тақырыптарды меңгертуге тырысамыз. Бүгінде Нұр Мүбәрәк әлемдік исламтану университеттерімен терезесі тең дәрежеде деп айтуға болады. Ғылыми базасы да кеңейіп, ата әлемге әйгіленіп келеді. Осында оқитын Фархат пен Шәкір әуел баста білім іздеп шетел асқан. Сосын Нұр Мүбәрәктің барын естіп елге қайтыпты. Білім салмағын таразылаған қос шәкірт те аталмыш оқу орны тұрғанда білім іздеп мұхит асудың қажеті жоқ, дейді. Өзімізде Нұр Мүбәрәкті бар екенін білгеннен соң сол жақтан қайттым мен. Бізді қабылдады. Мен өзімнің тәжірибемнен көрген нәрсе, Қазақстанның азаматы сыртқа шығып оқуының қажет жоқ. Түсіне алмай жатқан жерлер болатын болса, оны түсіндіретін ұстаздар бар. Сол жақтан Мысырда 2,5 жылдай оқып, сөйтті, бірақ енді Қазақстаннан Нұр Мүбәрәк университеті туралы көп естідім. Содан кейін кіріп, көріп, қарасақ, Нұр Мүбәрәк университеті енді сол Әл-Азхар университетінің терең білімді докторлары бар екен. Құран болсын, тафсир болсын, ақида болсын, хадис болсын, кез келген маманның докторы бар екен осы жерде Нұр Мүбәрәк университетте. Негізі аудармашы мамандығын бітіргенмін. Дәл қазіргі уақытта Нұр Мүбәрәк ислам әдебиет мәдениет университетінде дінтану мамандығында оқимын. Және не себепті дінтану мамандығын Нұр Мүбәрәк университетінде жалғастырғым келді? Себебі бұл университетте әлемдік діндермен қатар осы ислам дінін, дәстүрлі исламды нақты толықтай үйретеді. Және сонымен қатар тілдерді де үйренуге үлкен көп мүмкіндік бар. Университеттің бай кітапханасында тілге тие кеткеніміз жөн. Мұнда әдебиет пен шариғат іліміне еңбек сіңірген ислам және шығыс ғұламаларының шығармалары кітап сүрелерінде тізбектеулі. Нұр Мүбәрәк өз қорындағы құнды жазбаларымен де ерекшеленеді. Әл-Азхар университетінен келген докторлар да кітапхананың бай мұрасын бағалайды. Оған теология ғылымының докторы Мұхиддин Иса ағамыздың мына бір сөздері дәлел. Мысалға, Ас-Сығна қидеді, осы бір қолжазба ғана кітап деді. Сығна қидеген ол біздің атамыз ғой. Осы қолжазба кітапты егер мен Әл-Азхарға барсам, осы қолжазба бір кітабының өзіне Ас-Сығна қидеген, ол Ас-Сығна көптен кітаптары бар, еңбектері бар. Осы бір кітабының өзіне ұсулға байланысты, фиқтағы ұсулға байланысты. 10 докторский қорғат аламын мен, деді. Біз Әл-Азхардан келіп берсек те, көбінесе сендердің осы аталарыңнан, кітабынан сабақ алып, сендерге қайтып жеткізіп отырмыз, деп айтады. Мінекей ендеше біздің Нұр Мүбәрәктің былайша айтқанда қасиеттілігі осында жатыр да. Сондай-ақ Нұр Мүбәрәк университетінің жанынан дін саласындағы бүгінгі өзекті мәселелердің оңтайлы шешімін табумен айналысатын арнайы Әбу Ханифа зерттеу орталығы ашылған. Орталықтың университет жанынан ашылуының өзі де болашақ мамандардың шыңдалуына үлкен септігін тигізеді. Дін саласындағы сауаттылықтың деңгейін жоғары көтеру мақсатында, ғылыми бағытты дамыту мақсатында құрылған орталық. Енді болашақта мүмкіндік болып жатса, бұның жақсы мықты мамандарды жан-жақтан тарту арқылы бұның ғылыми әлеуетін көтеру, оған да 1-2 жылда жетеміз деген үміттеміз. Неге десеңіздер, өзіміздің мемлекеттің ұстанған бағыты негізінде дәстүрлі сүннеттік бағытта ханафи мазхабын күшейтуге толықтай негіз болады. Студенттердің білім нәрі мен тыңғылықты сусындаулары үшін баспана мәселесі де шешілген. Жатақханамен толықтай қамтамасыз етіледі.
Одан бөлек спортпен айналысып, салауатты өмір салтын ұстаналады. 4 жыл бойы оқып, бакалавр дәрежесін алған студент жан-жақты шыңдалып шығады. Сіздер көріп тұрған университет жанындағы мына бір алаңға тағы бір жаңа ғимарат салынады. Сондай-ақ, студенттерге арналған арнайы спорт кешені де бой түсемек. Бұл университеттің болашақтағы жоспарлары. Мақсат айқын, жобасы да әзірленген. Алла қаласа, көп ұзамай оны да жүзеге асырамыз, дейді басшылық. Жоғары нәтижеге жету үшін кез келген білімнің тәжірибемен ұштасып отыруы қажет. Университеттің жанында орналасқан Нұр Мүбәрәк мешіті қолшылық ордасы ғана емес, білімнің даңғыл жолына түскен студенттер үшін үлкен практикалық орта болып келе жатыр. Біздің Нұр Мүбәрәк университетінің лабораториясы осы мешіт деп айтсақ болады. Бұл мешітте біз студенттерімізді жалпы имандылық жолын оқып жатқан, иман болғысы келген студенттерді осы мешітте оқу практикасынан және іс-тәжірибелік практикасынан өткіземіз. Көбінесе 3-4 курстарды іс-тәжірибеден өткіземіз. Жұма уағызына, жұма хұтпасына шығарамыз. Міне осындай кезде, егер де осы ұстаздарының алдында сөз сөйлей алған студент болса, кез келген жерде уағыз айта алатын дәрежеде болады. Жан-жақты тәрбиелену үшін біз шәкірттерімізді 2-ші курстан бастап бүткіл Қазақстанға тарқатамыз. Мешіттерде жұмыс істейді. Жамағатпен кездеседі, өзінің үйренген жамағатқа айтып береді, бір жылғы, екі жылғы үйренген мәселелерін айтады, намазға шығып көреді, уағыз айтып көреді, адамдармен кездесіп, адамдардың сұрақтарына жауап беріп көреді. Нұр Мүбәрәк университетінде білім аламын деушілердің араб тілін білуі маңызды, себебі ол шет тілді ұстаздардың білімінен сусындай алулары үшін қажет. 2 жылдан бері университет жанынан құрылған арнайы дайындық курсы жұмыс істеп келеді. Мұнда оқуға түсуге ниетті талапкерлер бір жыл діни білім алады, араб тілінің грамматикасын үйреніп, тіл сындырады. Бір сөзбен айтсақ, университетке түсу үшін алғашқа баспалдақ таттайды. Әзір күнде жалпы бізде дайындық курсында оқып жатқан шәкірттердің саны 90-ға жуық. Дайындық курсы ашу ол не? Үлкен болашақтағы біздің діни мамандарымыздың жақсы білікті маман болып шығуына өте үлкен үлес қосады. Бұл жерде араб тілі, Құран оқып үйрену, фиқ негізгі алғышарттары, ақида алғышарттары осы жерде бәрі үйретіледі. Дайындық курсында еліміздің түкпір-түкпірінен талапкерлер жиналған. Олар үшін мұнда барлық мүмкіншіліктер қарастырылған. Намаз оқитын мешіт, оқу залы, жатын бөлмемен асхана білім алуға келген талапкерлер үшін жасалған. Тіпті спортпен айналысуына да қолайшылық бар. 2001 жылы негізі қаланған Нұр Мүбәрәк университетінің алғашқы түлектері небәрі 20-дан асатын студент еді. Ал қазір мұнда жыл сайын 150-ден астам шәкірт түлеп шығады. Демек, аталмыш білім шаңырағының әлеуеті жылдан жылға артып, керегесі кеңейіп келеді деген сөз. Нұр Мүбәрәктің алға қойған жоспарлары үлкен. Әрі аталмыш білім ордасына биыл 15 жыл толады. Жуырда әлемдік ислам университеттері ассоциациясының мүшесі болғалы отыр. Еліміздегі бірегей ислам университеті әлемдік ислам кеңістігінде де қанат жайып келеді. Талаптыны бауырына басқан білім ордасына тек қана сәттілік тілейміз.